Жаһандық климат өзгерісі жер бетіндегі барлық тіршілік иесіне зардабын тигізіп жатыр. Басқаны былай қойғанда ішетін суымызға дейін әбден бүлінді. Шағын өзен тоғандарды айтпағанда алып мұхиттар мен теңіздер де ластанып жатыр. Оның салдарынан су астындағы балық қоры азайып барады. Әсіресе Қызыл Кітапқа енген су жануарларының жойылып кету қаупі төніп тұр. Соның бірі Каспий итбалығы. 2000 жылдары саны 1 миллионға жоқ еді, ал бүгінде небәрі 300 мыңға да жетпейді. Өлім жітім себептерін тек бір ғана себеп ретінде нақты дәлелдеп басып айту өте қиын. Қазір итбалықтарды көздің қарашығындай сақтап қалу міндет тұр. Ол үшін келер жылы табиғи резерват құрылады. Сөйтіп су жануарлары көп шоғырланған аймақ ерекше қорғауға алынады. 180 миллион теңге бөлінді қаражат табиғи резерват құру үшін. Бұл қаржы резерваттың ғылыми негіздемесін жасау үшін бөлінген. Қазір мамандар қажетті қызметкерлер санымен шығын көлемін есептеп жатыр. Кейіннен соған қарай қаржы бөлінеді. Резерват нақты қашан жұмысын бастайтын әзірге белгісіз. Анығы келер жыл бұл міндет іске асуы тиіс. Каспий итбалығының популяциясын көбейту не үшін қажет? Бұған дейін су жануарының жаппай қырылып қалуының себебі неде? Бүгінгі бағдарламада осы сұрақтарға жауап іздейміз. Құлақ түріңіз, эфирде Экосана. Итбалықтар қазір жойылу алдында тұр. Кейінгі 100 жылда оның саны 10 есе азайды. Бұрын су жануары бағалы терісі мен май үшін заңсыз ауланатын. Қазір қоршаған ортаның бүлінуінен қырылып жатыр. Нақты саны дәл біздің зерттеулері бойынша Каспий итбалықтарының мекендейтін жатақтарындағы санын ғана айта аламыз. Ол 60 мыңдай шамасында. Жаңағыдай көбею кезінде, түлеу кезінде жатақтарда кездескен итбалықтарды беспилотный аппарат дейді ғой, дрондармен және де төбеден аэроразведка дейді, солармен суретке түсіріп оларды санаған кездегі кездескен итбалықтардың саны 55, 59, 60 мыңдай. Бұл тек Қазақстан аумағын мекен ететін итбалықтардың саны. Каспий теңізін бізбен бөлісетін Ресей, Азербайжан, Иран мен Түркменстандағы санақты ескерсек, онда небәрі 300 мыңға жетер-жетпес. Жыл сайын су жануарының саны азайып келеді. Осыны ескеріп еліміз 2006 жылдан бері итбалықты аулауға тыйым салды. Бірақ ахуал мұнымен түзеле қоймады. Сөйтіп 2000 жылы Қызыл Кітапқа енгізді. Ал Әзербайжан бізден ертерек қамданды. 1952 жылы аулауға тыйым салды. Ендігі міндет оның популяциясын сақтап қалу. Өйткені итбалық тек Каспий теңізінде ғана мекендейтін сүтқоректі жануардың жалғыз түрі. Ол резерваттың құрылатын жері жаңағыдай итбалық аралдары, тюлени острова дейді. Жаңағы бірнеше аралдардан, сырқ аралдардан құралған архипелаг Каспий теңізінде орналасқан Қазақстан аумағындағы жер болып табылады. Ол жердегі жалпы құрылатын аумақтар үлкен екі бөлімге бөлінген. Ол жаңағы бірінші итбалық аралдары, жаңағы тюлени острова, оған жаңағы құлалы, рыбачий, морской деген ұсақ аралдар кіреді. Екінші қорғалатын аймақ резерват, ол жаңағы прорва аймағы. Резерват құру мәселесі былтырдан бері айтылып келеді. Жауаптылар енді сөзден іске көшіп, келер жыл бұл міндетті іске асырмақ. Ал әзірге зерттеу жұмыстары жүріп жатыр. 2023 жылы бюджетті нақтылау шеңберінде техникалық, экономикалық негіздеме дайындау үшін бюджеттен 180 миллион теңге бөлінді. Бұл техникалық, экономикалық негізінде 2024 жылы табиғи резерват Каспий итбалығын сақтау үшін, популяциясын сақтау үшін табиғи резерват құру жоспарлануда. Жалпы табиғи резерваттың мақсаты бұл ерекше қолданылатын аумақ болғаннан кейін өзінің жеке штаты болады, жеке дербес тұлға ретінде осы 2024 жылы құру жоспарланып отыр. Су жануары Каспий теңізінің бір бұрышынан екіншісіне алма-кезек ауысып жатады. Сол кезде итбалық мекендейтін аумақта балық аулап, мұнай тасымалдауды уақытша шектей тұру қажет деп санайды сала маманы. Ол үшін арнайы экологиялық дәліз құрған жөн. Кәсіптік балық аулау шараларыменен жақсы келіссөздер жүргізілуде. Болашақта осы өндіріс көздерімен жаңағы резерваттың арасындағы қызығушылықтар екеуі бір-біріне қайшы келіп, арасында түсініспеушілікте туындамас үшін дәл қазір осындай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Иә, қыстың қамын жаз ойла деп табиғат жанашырлары кәсіпкерлермен алдын ала келісім орнатпақ. Өйткені итбалықтың жаппай қырылу себебінің бірі теңіз суының ластануы, теңіз түбіне қатты қоқыстарды тастау. Әрине, заңсыз балық аулаудың да алдын алу маңызды. Ең соңғы рет 2022 жылы ноябрь айында болған өлім-жітім кезіндегі итбалықтардың гистологиялық анализі, ондағы организмдерде политенттардың жиналып, политент дегеніміз әртүрлі ауыр темірлер, ондағы әртүрлі заразитель дейді ғой, жаңағы ластауыштардан организмге жиналып, олардың иммундық жүйесін төмендетіп, иммундық жүйесі төмендегеннен кейін жалпы общий состояниесі төмендетсе, ол да өлім-жітімге алып келуі мүмкін. Былтыр желтоқсанда Каспийдің Дағыстандағы жағалауында 2,5-нан астам өлі итбалық табылған еді. Астрахань мен Мәскеуде жасалған зерттеудің қорытындысы бойынша су жануарының денесінен ешбір ауыр металл немесе пестицид табылмаған. Тіпті балықшылар ауының қалдығы да анықталмады. Кейіннен Дағыстанның табиғат ресурстары министрлігі бұған табиғи фактор себеп екенін айтты. Ал жуырда шетелдік биологтар өз зерттеуін жариялады. Онда жұқпалы ауру тасымалдайтын жыл құстары себепші екенін жазған. Елімізде де кейінгі жылдар итбалықтардың өлімі жиілеп кетті. 2022 жылы өздеріңізге белгілі әлеуметтік жерлерде де таралып отырды. Каспий итбалығының қырылуы бойынша. Оның жалпы осы бойынша бірнеше ғылыми зерттеу жұмыстар жүргізді. Сол ғылыми зерттеу жұмыстардың қорытындысы бойынша мобильді вирустық инфекцияның өршуі және өкпе қабынуының, Каспий итбалығының ағзасында өкпенің қабынуы деген себеп болды. Егер бұлай жалғаса берсе, итбалықтардың мүлде жойылып кету қаупі туындауы мүмкін. Сондықтан су жануарына қамқорлық керек. Ол үшін ең алдымен техникалық жарықтандыру мәселесін шешу қажет. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес 2023 жылы республикалық бюджеттен техникалық экономикалық негіздеме дайындауға тиісті қаражат бөлінді. Қазіргі таңда табиғи резерват құру бойынша жаратылыстану ғылыми негіздемесі дайындалды, әзірленді және ол уәкілетті органмен бекітілді. Оның негізінде табиғи техникалық экономикалық негіздеме қазіргі таңда ғылыми ұйым айналысып жатыр. Осы техникалық экономикалық негіздемені аяқтау желтоқсан айында жоспарлануда. Бұл іске ғалымдарда атсалысуда, тұрақты түрде зерттеу жұмыстарын жүргізіп тұрады. Каспий итбалықтарын қорғауға және олардың көбеюін бақылауға өте баса көп назар аударылып жатыр. Жұмыстар мүлде жүргізіліп жатқан жоқ деп айту қиын. Біз өзімізде жыл сайын 2-3 рет жаңағыдай мониторинг жасап тұрамыз. Өлім-жітіміне, олардың популяциясының санына және де соңғы рет былтыр көктем айында біз мечене жасаған едік. Спутниктік таңба қойып, олардың миграциясын жаңағы тірдей дейді ғой. Түрде зерттеу мақсатында оларды бақылаған едік спутник арқылы. Алдағы уақытта резерват құрылғаннан кейін бұл жұмыс жүйелене түседі. Ол үшін қажетті құрал жабдықтармен, су көлемімен жарықтандырудан бөлек, бұл іске білікті маман тарту жағы да маңызды. Соңғы рет жұмыс тобының жиналысына қатысқан кезде, мезетте, ондағы штат бекітілген болатын. Жалпы осы көлемдік аудандағы, осы ауданға бекітілген штаттың адамдар саны 98 адамға дейін деп бекітілген болатын. Бірақ дәл қазір тағы да осыған байланысты әлі де қарастырылып жатыр. Ол сұрақ оған дейін. Негізі әлі толыққанды жаңағыдай штат әлі жиналған жоқ. Бірақ жоспар бойынша қандай қызметкерлер керек, жаңағыдай структура дейді ғой, структура барлығы жазылып қойған болатын. Ашылған кезде қызметкерлер жинау және оларды жұмысқа алу қарағатай бола беретін болар. Бұл мәселе алдағы күндердің еншісінде. Бастысы жүйелі шара қабылданды. Қазақстан тарапы қол қосырып отырған жоқ. Енді мемлекеттік резерват құрылғаннан кейін итбалықтың популяциясын көбейтуге басымдық беріледі.